Бүгін сіздермен жалпы олимпиада бағытында ұсынылатын бір есепке талдау, яғни бұл есеп квал-тестіде кездесетін есептердің бірі. Демек, мұқият экранның алдына отырып алып, міндетті түрде бірінші паузаны басып, өзіңіз шығарып көріңіз, одан кейін шығару жолын қарасаңыз болады. Әрине, міндетті түрде біздің каналға тіркеліп, досыңызбен бөлісіп ұмытпаңыздар, біз бастаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде тәжірибе алаңы көрсетілген, яғни тәжірибеші әуелінде тыныштықта болған, одан кейін түзу сызықты боймен тұрақты жылдамдықпен қозғалып, жол соңында қайтадан қатып қалған күн сәулесінің қозғалысын зерттеді. Ол минутына бір рет сәуленің координатасын кестеге жазып отырды. Рас, ол бірнеше рет алаңда бірнеше өлшемдерді өткізіп алады, кестеде көріп тұрғанымыздай. Нәтижесінде қарайтын болсақ, кестеде ол 3 минутта 3 метрге, 7 минутта 37 метрге, 10 минутта 50 метрге дейін қозғалысын анықтайды. Енді осы тәжірибе барысында дейді бізге сәуле қанша уақыт қозғалды дейді. 1, 2, сәуленің жылдамдығы неге тең болды дейді. Осы екі сұраққа жауап табу керек. Демек, біз бірінші болып осы жерде сәуленің жылдамдығы неге тең екенін анықтаймыз. Ол үшін не істейміз? Қараңыздар, мына жерге мен жазып көрсетейік. Жалпы жылдамдық дегеніміз формуласы қандай еді? В тең болады жолдың неге? Уақытқа қатынасы. Демек, олай болса біз не істейміз? Мына бетте қарайтын болсақ, бастапқыда ол 3 метр жол жүрді. Одан кейін 37-ге дейін өзгерді 7 минутта. Осы аралықта демек тұрақты жылдамдықпен жүріп тұр ғой. Сол үшін біз 3 пен 37-нің арасында неше метр жол жүрді деген қарастырамыз. Ол үшін біз не істейміз? 37-ден 3-ті азайтамыз. Сол кезде әрине 34 метр жол жүреді. Ал осы аралықта неше уақыт кетті? Яғни 7 мен 3 минуттың арасында неше уақыт бар? 4 минут бар. 4-ке бөлеміз. Сол кезде жуықтап алатын болсақ, бізде 8-де 5 метр бөлінген минут болады екен. Өйткені минутпен қарастырған, біз минутпен қарастырып кете берейік. Яғни жылдамдығымыз неше болды? Қараңыздар, жылдамдығы 8,5 метр бөлінген минутқа тең болды екен. Енді біз сәуленің жылдамдығын анықтадық. Енді бізге нені табу керек? Сәуле қанша уақыт қозғалды? Ол соңында қатып қалды деді ғой. Демек, бастапқыда мүлде қозғалса келмеген. Мысалы, 2 минутта ол қозғалса келмеген. Ал 3 минутта ол 3 метрге жүріп қойған. Демек, сәуле неше уақытта қозғалғандығын табуымыз керек. Ол үшін біз не істейміз? Жолдың формуласын жазамыз. Жылдамдық көбейту. Енді мына бетте қараңыздар, сәуле қай уақыттан бастап қозғалғандығын анықтауымыз керек. Ол кезде біз не істейміз? Уақыттың өзгерісін аламыз. Біздегі уақыттың өзгерісін алған кезде бізде соңғы уақытымыз әзірге. Сізде дәл осындай күрделі қиын есепті жеңіл әрі тез шығаруды қаласаңыз, үйренгіңіз келсе, төмендегі біздің формула кітапты алуға кеңес береміз. Өзіміздің авторлық формула жинақ кітабымыз. Сіз үшін көмекші құрал боларыны толыққанды сеніммен айта аламыз. Бұл кішігірім реклама еді, кеттік жалғастырайық. Мына бетте 3 минут деп алайық. 3 минут азайтылған Т. Сәуленің қозғалыс уақыты. Ал енді жүрген жолы 3 минутта ол 3 метр жол жүрген. Жылдамдығын біз анықтадық 8,5 болды. Мына бетте жақшаның ішінде 3 азайту Т сәуленің қозғалысы аралы неше уақытта қозғалған табу үшін осы анықтап аламыз. Осы жерден біз қазір ТС, яғни сәуленің қозғалу уақытын табатын болсақ, формуламыз қалай болады? 3-ті бөлеміз 8-де 5-ке, және біз осы моменттен мына бетке қараңыздар, 3 бар ғой. Так, бүйтіп жазайық. 3 азайту болып жазылды, өйткені жақшаны былай бері аштық. Сол кезде калькуляторға салатын болсақ, 2-де 65 жуықтаған кезде минут екен. Яғни сәуле 2-де 65 минуттан бастап қозғала бастаған. Нәтижесінде 3 минутта 3 метрге дейін жүріп қойды. Енді ол неше уақыт қозғалғандығын анықтау үшін біз не істейміз? Демек, жалпы жүрген жолы 50 метр. Ол үшін біз не істейміз? Мына 10 минут ол жүрген аралық емес, ол жерде белгісіз. Өйткені ол 2-де 65 минуттан бастап сәуле қозғала бастаған.
Сол үшін біз мына бетке қараңыздар, енді мына түсін өзгертейік, түсінікті болу үшін. S тең болады V жақшаның ішінде ең соңғы уақыт белгісіз, соны табу керек. И оны азайтамыз бастапқы ненің, сәуленің уақытынан. Қараңыздар. Сол кезде бізде 50 метр болды. 50 метр тең болады. Жылдамдығымыз 8-де 5, жақшаның ішінде Т азайтамыз 2-де 65 болды. Осы жерден соңғы уақытты табатын болсақ, бізде жақшаны ашамыз. Әрине 50-ді бөлеміз 8,5-ға. Оған қосамыз 2-де 65-ті қосамыз. Сол кезде калькуляторға салсақ болады. Мына бетте өздеріңізді бірден калькуляторға салып қарасаңыздар болады. 8-де 53 минут жүреді екен. Бұл 50 метр жол жүрген кезде 8:53 минутта осы жерге келген. 50 метр жол жүріп келген. Енді қараңыздар, біз не істейміз? Біз қарастырамыз енді. Мына бетте айтады, сәуле қанша уақыт қозғалды дейді. Яғни оның қозғалу уақыты 2-де 65 минуттан бастап, неге дейін? 8:53 минутқа дейін жүрді. Осы аралықтағы кеткен уақытты қарастыру үшін біз не істейміз? Әрине дельта Т деген шаманы анықтаймыз. Ол бізде дельта Т тең болады соңғысынан бастапқысын азайту. Демек, дельта Т-мызды ашатын болсақ, 8-де 53-тен азайтамыз 2-де 65-ті. Сол кезде уақыттың өзгерісін біз мына бетте шамамен жуықтап алатын болсақ, толық алған жоқпыз ғой, соңында сандарды алатын болсақ, бұл бізде 6 минут болады екен. Яғни, сәуле 6 минуттан кейін қайтадан қатып қалған. Нәтижесінде 15-ші сұрағымыз 6 минут деп қарастырамыз. Біз сіздермен жалпы 7-ші сыныпқа негізделген олимпиадасына бағытталған бір есепке талдау жасадық. Бір есеп емес, 2 есепке мәтіндік және квал-тестте бір сәйкестендіру есебі ретінде келетін бір есепке талдау жасадық. Сіздер үшін пайдалы болды деген ойдамыз. Міндетті түрде досыңызбен және де әріптесіңізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Біздің каналға тіркеліп, пікіріңізді қалдырып, әрине қолдау сіздерден, есеп талдау бізден. Келесі түсіндірме есепте жолыққанша.